Сөйтіп араға 2 жыл салды. 2 жылдың ішінде адамдар көптеген жетістікке жетті. 2 жылдың ішінде адамдар дейтін өздеріне қабырғаларды биіктеу қылып, әскери қатарын қосты, бірақ та халық саны азайды. Солдат болып жүргенімізде бақандай 2 жыл вообще, ё-моё, зомбилерді қара, бізге қарап «Come on, baby» деп тұр. Ей, зомбилар, не қарап тұрсыңдар, е? Жақтарыңды айырып жіберейін ба тұрған жерінде деп дух жинап аласың ғой. Сенің жағыңды айдырамын. Не саған кім айтқан оны, е? Е, ойбай, сен кімсің та? Солдатпын. Сен кімсің? Солдатпын дей ма, үстіндегі киіміне қарамай? Үстінде қандай киім? Е, просто андай не да, үйімде қалдырып кеттім киімді. Үйінде қалдырып кетті дей ма? Е, солдат деген постоянно осындай киімдер киеді ғой, мына мен сияқты мынандай. Енді Мынау бұтың не? Жерлемекші ма? Жерлетпексің ба, а? Так, мына лақтыра салайықшы былай. Бүйтпей ақ қойсайшы. Ана бір қатал генерал бар ғой, бір кішкене. Е, мына зомбилерді не істейміз, е? Зомбилар таусылмайтын сияқты мына түрімізге қарағанда. Ана осыдан 2 жыл бұрын Марияда паника болып еді ғой, естеріңде ма? Иә, апокалипсис болады ғой, зомби. Қаптап кетті. Сол қаптап кеткеннен кейін сол сияқты болмақшы ғой мыналар да. Тағы да қазір қабырғаны А, деп. сындырмақшы мыналар, бірақ мына қабырға Мариядан қарағанда защитный, қорықпай ақ қояйық. Кеттік, обедтеніп алайық. Атың кім болады сенің? Менің атым Кира болады. Мен екінші жақтың 17-ші сарбазы Кирамын. Ал қасындағы бала Слимз деген бала, екінші жақтың 18-ші сарбазы. Бүкіл екен аты. Енді ол кәрше ат қой, кәрше. Кеттік ау. Кеттік, обедтеніп алайық. Иә, обедтен. Мынау ма, мына жер? Осы. Қона жер. Қойма ғой енді, ол жақта тамақ сақтайды ғой. Алып кел. Кілті менде бұл жақтың. Сорпа ішіп аламын мен, сорпа. Суп. Так, не бар? Нан бар ма? О, нан. А, мен айтпақшы, О, мен суп. нан ал, мен нан ал. Суптар ішіп алайық. Нан да бар. Ах, қарны ашып кетеді. Тағы орын тамақ. Так, халық кеше көшіп кетті ана роза қабырғасына. Иә. Сакура қара, көшіп кетті. Көшіп кетті. Так, екінші этажда не болып жатыр екен? Екінші этаж тек төсек. Төсек жататын. Так. Мен астынан жата берейін. Так, астыға түсейік сәл. Астыға ма? Ана Иә. генералды танисыңдар ма? Қандай генералды? Анау қартайып кеткен ше. Оя, оны танимыз. Ол 2 жыл бұрын онымен танысқан болатынбыз. Ана зомби паника болмай жатып танысқанбыз. Сол күні ғой, сол күні ғой басып кірді олар. Бірақ дауысың кішкене ұқсайды екен. Дауыс. Соған ба? Иә, соған ұқсайды екен дауыс. Так, мына жақта сарбаздар толып қалыпты ғой. Че там, е, жеге, не істеп жатсыңдар, е? Е, короче, біздің қарнымыз ашып жатыр. Генерал да жоқ бізге тамақ тарқататын. Э, генерал жоқ дегеніңіз, генерал қайда кетіп қалды? Білмейсіңдер ма? Сендерге бір шындықты, ащы шындық айтайын ба? Ойбай. Не? Қандай шындық? Жүріңдер. Айтсай атыңды. Білмеймін, өздерің біліңдер. Кім деп атасаңдар болады. Ей! Ей, киім киіп алдың ба үстіңе? О, молодец. Қара, киім киіп алыпты үстіңе. Ауыстырып алдың ба киіміңді? Иә. Айтайын ба Молодец. ащы шындық? Қандай Ана ащы? генералдың екі ұлы бар. Иә. Ол біреу, біреусі, олар кішкене екеуі сатқын. Екеуі. Олар жаман адамдар. Жаман адамдар, қумаш. Генералдың баласы ондай болмайды. Сондай болуы мүмкін ол. Оған сенбей ақ қойыңдар, сенім тартпа. Өйткені ол Е, кезінде Слимс. мені де мазақтаған кезінде ол да. Мені жек көрді. Слимз. Ал. Сенуге бола ма бұған? Сенбей ақ қой оған. Ол адамгершілігі жоқ адам. Ә, сөйлей бермеші, бауырым, жаман көп сөйлейді екенсің өзің. Кеттік, Сенбей ақ астыға қой түсейік. соған, сенім артпа. Тамақ жеп алайықшы, қарны ашып кетті. Иә, сол. Так, ей, ұрмасай. Ай, кешір, ей, кешір. Күтпеген жерден зомбилар шабуыл жасап десейші, иә, Мария. Сол да ғой, сол ғой. Сол кезде есіме шықпай қалды ше. Pas bête, je t'en prie, arrête. Je suis sûre qu'il ne reflète pas vraiment ce qu'il est. Есіңнен шықпайтын күн ба? Сол ғой. Кеттік, далаға шығып қайтайық. Өткен өмірім есіме түсіп кетті ғой, ё. Өткен өмірім. Қазір менің жасым 18-де, иә. Мен 18 жастамын қазір. Ол кезде 16 жаста едім мен. Кабинет жасқа Мен толмаған. 15-те. Так, мына зомбилар ма? Өтірік зомбилер. Ах, О, шөптен иісін ай. Блин, Марияда болғанда ғой, өзім туған жерімде, просто Марияны сағынып жатырмын ше. Ё-моё. Слиміз, қайдасың? Слиміз. Артынан. Артында ма? Қаяқта? Жоқсың ғой артында. Артыңа қарасайшы, енді аспанда ма не ол? Е, не деп жатсың сен? Міне, келдім. Келдің ба? Араларымызда кім мықты? Ең мықтысы? Мен. Сен ба? Е? Жоқ. Басқа кім? Сияқтысың сен. Басқа кім енді мен болмай енді? Не біз? Ұқсамайтын сияқтысың сен вообще. Енді сен болмайтын шығарсың арамызда ең мықтысы. Боламын. Болам дей ма? Е, Иә. кеш, сен құтырмашы, кеш. Раз на раз. Раз на раз қойып тастайсың ба? Е, менде Қойып снайпер бар. Ка, бір атсам, миың шашылып кетеді. Е, мына мен ше, Мен- бір жерін мен кесіп жіберсем болды ғой. Хана болды ғой, уже өмірден кеттім ғой. Білесің ба ана? Ей, қазір 1907 жыл, қазір заман дамыған, түсіндің ба? Сен өйтіп құтыра берме. Не дейсің сен? Не дейсің? Е, сен немене, бәле, маған не деп отырсың және? Ей! Ей, Слиміз, сен ба? Ё-моё. Ей, мен не болды? Мен сұқып кеттім ма пышақпен? Маған, түсіндің ба? Сен өйтіп құтыра берме. Не дейсің сен? Не дейсің? Е, Ё-моё. Ё-моё, ай, ішім, дем алған сайын ішім ауырып жатыр. Айбай, ай. Ё-моё, пышақ тығып алған мынау. Қайда анау? Кім еді атын? Атын да білмеймін ғой оның. Атын да айтпады сорлы. Ё-моё, қаяқта анау? Екеумізге тастап кетті ғой генерал, осы қабырғаны қараңдар деп. Бірде бір адам жоқ екеумізден басқа. Ана қайда кетті, ана сорлы қақпас? О, е, ән тұр ғой, е. Не болды? Е, сен не, сен еркексің ба точно? Не пышақ, Еркек па анау? Рас. не қылышпен сұғып кетіп баратсың мені? Еркектер сөйтеді. Еркектер сөйтеді дейді. Қатындар сөйтеді, түсіндің ба сен? Өйтпе сен. Қатын ба не мен, а? Қатын ба не? Қай жерім қатын? Айтшы, а? Көздерің, сосын тірліктерің сол сияқты. Жоқ, блин, сен қатынсың. А! Е, сен бір жең қышы, түсіндің ба? Сен қыз қайда? Е, ұрма, е. Сен кет ары. Слиміз, тұрып берші менің орныма. Мен просто денсаулығым жарамай жатыр. Ішім ауырып жатыр дем алған сайын. Е, Бері кел, разынан шығасың ба? Мә Ей! саған. Слиміз, талдап тастадың ба не сен уже? Ха, ха, ха. Е, боқтама сен, е, өйтіп, е, қартайма сен олай. Өзің қартайма, түсіндің ба? Қартайма дей ма? О, Немене, мен артынан еріп жүрсің? саған. А, сен осымен мені ұра аламын деп ойладың ғой, а? Қашты, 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 қашты. Ойбай, қашты, қашты, қашты. Бері кел, Ё-моё. сені ұстап алсам, аямаймын сені. Қашты, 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 қаштық. Анадағыда есіме түсіп кетті ғой. Йо, а, е, болды, е, болды, е, болды, е, болды, болды, болды. Берілсің Кешір, ба? кешір, берілем, болды, болды, берілдім, е. Құра барыңда. Е, сен кісі болып барасың ба, е? Берілген сайын, е? Сен қатайма Маған ол. нормальный сөйле, түсіндің ба?